Армыстар атамекен бизнес арнасында сауда алаңы бағдарламасы биржа жаңалықтарымен мен Ануар кәрбозов таныстырамын Кәсе индексі бір пайызға артып екі пункт кетінесті. бүгін индекс құрамына кіретін сегіз компания болса соның жетеуінің акциялар қымбаттады солардың біреріне тоқталып өтсек cl акциялары үш ден 3 артып 1669 теңгеге теңесті бұл эмитент бойынша барлығы 819 миллион теңгеге ә, 191 келісім жасалған екен ал қазминерал құнды қағаздары 2 пайыздан астан көрсеткіште қымбаттады дегенмен бағаны тұрақты деп айтуға қиын себебі компанияның үлестік қағаздары аз мөлшерде саудаланды халық банк акциялары бір бүтін жүзден пайызға қымбаттап 114 тенге бір тиынға теңескен екен бүгін халық банк акционерлік қоғамының басқарма төрайымы үміт шаяхметова халықаралық қаржылық стандарт есебінің бірігуі бойынша 200 миллиардтан астам таза кіріс табуды көздеп отыр сонымен қатар екі банктың бірігу бойынша шығатын шығындарды азайту да жоспарға қойылған екен мәселен банктың таза маржасы 5 пайызға жетіп қайтарымда капиталдың орташа көрсеткіші 21 бір пайызға теңеспек бүгін тек қазтрансойлдың акциялары ғана бір бүтін жүзден сексен төрт пайызға төмендеп бір мың бес елу теңгеге теңесті бағаның төмендеуіне 2017 жыл бойынша есеп себеп болуы мүмкін дейді мамандар компания бұлтыр 50 миллиард 177 миллион теңге көлемінде табыс тапқан бұл 2016 жылмен салыстырғанда 12 бүтін оннан 6 пайызға жоғары қаржы табыстылығы төмендеді репо сегментіндегі операциялар көрсеткіші бір базистік пунктке дейін азайып 8 бүтін жүзден елу бір пайызды құрады Валюта айырбасы бөлігіндегі кірістер екі базистік пунктке дейін төмендеп 8 бүтін жүзден 48 пайызды құрады. Ұлттық банктың бержадан сапталық ноталары 145 бүтін оннан 9 миллиард тенгеге бағыланды. Олардың табысы 8 бүтін жүзден 59 пайыз шамасында, сұраныс көлемі 82 пайызға артып 265 бүтін оннан 7 миллиард тенгені көрсетті. доллардың орташа бағамы 26 тиынға төмендеді қазіргі кезде америка валютасының бір данасы 320 жүз теңге тиынға тең сауда мөлшері 146 бүтін 105 миллион долларды құрады қазіргі таңда америка валютасына қарағанда теңге едәуір нығая түскен бұған бірінші кезекте нарықта төл валютаға деген сұраныстың арту және мұнай бағасының қымбаттауы себеп қазіргі таңда шикізат бағасы бір пайызға артып баррелі алпыс алты бүтін оннан жеті долларға теңесті рубль бағамы бес теңге елу бес тиын шамасында сауда мөлшері отыз бүтін оннан төрт миллион рубль евро үш жүз тоқсан бес теңге бес тиынға тең сатылғаны бес жүз евро Ал Қасия қор биржасында 500 мүн юан елу өтенге 64 тейін дегенмен бүгін сатылымға шықты. Бүгінгі айтарымыз оса, саудаларыңыз сәтті жүрсін ағайын.